Aksay qalasында балалардын бос убактын тиімді өткізіп, спортпен айналысуына мүмкіндік өте көп. Өйткені спорттың сан түрінен әртүрлі үйірмелер жұмыс жасап, білікті бапкерлер тәлім береді. Шығыс жекпе-жек түрлерінен балаларды дайындайтын елімізде ғана емес, алыс жақын шет мемлекеттерде тоқ жарып жүрген Ивасикай спорт мектебі соның дәлелі. Жақында ғана аталмыш мектептің спортшылары Көкшетау қаласында каратэ-додан өткен ел біріншілігінде үлкен жетістікпен оралды. Наш клуб открылся в 2016 году. Біздің спорт клубымыз 2016 жылы ашылды. 5 жылдан бері біз үзілісіз жаттығып, жұмыстанудамыз. Біздің шәкірттеріміз еліміздің әр аймағында болған және де республикалық біріншіліктерге, сонымен қатар Сербияның Белград қаласында өткен әлем чемпионатына қатысты. Кеше ғана Көкшетау қаласында өткен Қазақстан Республикасының чемпионатына қатысып, шәкірттеріміздің барлығы дерлік орынға ие болып, басым көпшілігі жеңімпаз атанды. Қазіргі таңда осы жерге жаттығуға 20 шақты бала қатысады екен. Балаларды Рафаэль Өтеғалиев пен Әділжан Қасиет жаттықтырады. Спорт клубтың жұмыс бастағаны аз уақыт өтсе де, жас спортшылар толағай табыстарға жетіп келеді. Менің атым Елнұр, мен 8-дем. Мен Көкшетауға жарысқа бардым. Қарсыластарым мықты болды. Одан мен орын алдым. Маған жарыс өте ұнады. Катадан екінші, кумитеден бірінші орын алдым. Ер балалармен қатар қыз балаларда иық тірестіріп, тең дәрежеде жаттығып, жарыстарда жүлде алып жүр. Ендеше әлі де үлкен жетістіктерге жететін, байрақты бәсекелерде топ жаратын даңқты спортшыларымыз осы клубтан шығады деген сенімдеміз. Өтепберген Қарасай, Азамат Бабагужиев, Қарашығанақ телеарнасы.